Еш жерім ауырмайды. Тексерілуге келдім. А, түсінікті, түсінікті. Бұл кісіге жұмысқа жаңа қалып қойған, соған справка алу керек дейді. Сондай. Сол 5000 теңге тұрады ғой. Жоқ, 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 ешқандай справка керек емес маған. Енді? Енді өзімнің денсаулығым үшін келдім. Жай өзің үшін келдің. Жұмысқа справка керек емес. Өзің үшін, өзін өзің тексеруге келдің. Не болды сізге? Ескі кассет сияқты бір нәрсені қайталап, қайталап. Ескі кассетаға ұқсап дейді. Тексересіздер ме? Тексермейсіздер ме? Әй, балам, Былай сен, істейін. сенің Апа, бар ғой, денің сау емес. Дені сау адам бекерден бекер емделуге келмейді. Апа, Ау, мен бұны жүрегін тексеріп жіберейін мен. Ал, көреді. Кел, Өзің шағын алдыңда жақындатшы тұр ғой. жүрегін. Мен бір қазір бір ауру шығарамын ғой сенен. Жүрегің қаяқта өзі? Білмеймін. Мынау орыстардың жүрегі де біз жақтағыдай ма? Е, Түсінікті. Сенің жүрегің тахикардия. Опа!